Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен телефон арқылы сөйлесті. Екі елдің басшылары бір-біріне ілтипат білдіріп, жаңа жылдық құттықтауларын жеткізді. Тараптар барлық саладағы екі жақты қатынастардың оң қарқынын атап өтіп, қазақ-түрік стратегиялық серіктестігін нығайтудың перспективаларын талқылады. Сондай-ақ президент бүгін Арменияның премьер-министрі Никол Пашинянмен де телефон арқылы тілдесті. Олар Қазақстан мен Армения арасындағы ынтымақтастықты екі жақты және Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы форматта одан әрі тереңдетудің жай жапсарын талқыға салды.